айттық, екіншісі су айттық. Үшінші нәрсе ауру сырқаудың пайда болатын, мыңдаған аурудың пайда болатын үшінші себебі ол тазаланбаймыз ғой. Тазалану. Очищение дейді. Очищение, тазалау. Сізде күнделікті мынау психоэмоционалды түрде де, и тағамдық түрде де, сусын түрде де, и сырттан жаңағы гигиеналық шампуныңыз бар, геліңіз бар, сабыныңыз бар, иіс сабыныңыз, иіс жаңағыдай шашатыныңыз бар, машинада жүрсіз, көлікте жүрсіз, радиация болып жатыр, камералар жан жағыңыздың бәрі, телефоныңыз бар жан жағыңызда, вайфайыңыз бар, өлтіріп тұрып сізді ластап жатыр. Бірақ жұмыс жасамаса әлбетте уже мусор шықпайды. Ауыл канализацияны айдайтын жүрек жоқ. Ол канализацияны айдайтын именно сіздің бұлшық еттеріңіз, қимыл қозғалысыңыз, жүрісіңіз, күнделікті іс-әрекетіңіз. Тек қана қимылдаған кезде ғана ол канализация жұмыс жасайды. Тек қана су ішкен кезде ғана ол канализация жұмыс жасайды. Түсіндіңіз? Ал егер де су ішілмесе, қимыл қозғалысы болмаса, адамда өз уына, өз боғына, өз ластанып бычыт болады ғой, ішім. Бірінші очередь не кетеді? Бірінші очередь бүкіл тамырдың барлығы бітеледі. Ботқаға, мана холестерин ботқасына, тромбтарға, басқаға бітеледі. Екінші нәрсе не бітеледі? Лимфа тамырлар бітеледі. Полный бітеліп қалады. А лимфа тамыры бітелгеннен кейін канализация жұмыс жасамағаннан кейін мусор қақты қалады. Ол клеткаға шөгеді. Бұлшық етке шөгеді. Тұз пайда болады, мынаның барлығы тұз. Жоталардың барлығы тұз пайда болады. Мочевая кислота, сідіктің нелерінің барлығы пайда болады. Оның барлығы бауырыңызға, бүйрегіңізге, бүкіл ағзаңызға шөгеді. Ең шөгетін жеріне коленный сустав, мынау буын-буынның арасының барлығы тұз жиналады. Буын-буынның арасының барлығы воспаление жиналады. Буын-буынның арасының барлығы қажалады, үгітіледі. Бүкіл мусор тас болып қалады. Даже бізде мынандай жүректерді көретін тұғымыз бұрын. Яқта отырады коллегаларымыз. Ұрсаңыз жүрек тақылдайды. Тық-тық-тық-тық-тық жүрек қатып қалады. Почему? Бүкіл шөп бағын, құмы бар, мусор бар, соған жинала береді. Тамырдың ішінің барлығын сырттарына бәріне. Көрдіңіз? Вот. Арғы соңы псориаз, экзема, витилиго деген сияқты тері аурулар пайда болады. Именно сол мусордың шықпауының кесірінен. Неге? Элементарно су ішпеген, неге элементарно күнделікті хотя бы 5-6 мың қадам, хотя бы өмірінде бір 30-40 минут, 45 минут жүрмеген адамдар. Ондай да адамдар бар. Мало подвижный образ жизни дейді. Тек қана отыра береді, тек қана жұмысқа барады отырады, үйге барады отырады, диван лифтімен көтеріледі, машинамен жүреді. Қимыл жоқ. Мына мышцаның бәрі, мына лимфа тамырлардың бәрі жұмыс жасамайды. Дальше не бітеді? Ішек бітеді. Ішектің қатпар-қатпарының барлығы мусорға толады. 2,5 килограммнан бастап 10 килограммға дейін мусор жатуы мүмкін дейді. Ішекте ең арық адамның өзінде 2-2,5 килограммға дейін мусор болады дейді. Көрдіңіз? Сол үшін де вот осы үш нәрсені сіз қадағаласаңыз болды. Клеткаңызды қоректендіріңіз, клеткаңызға су беріңіз и клеткаңызды тазалаңыз. Ол үшін біз не дейміз? Ол үшін элементарно айтатынбыз, эй, су іш, эй, 10 мың қадам жүр, 4-5 мың қадам, 6 мың қадам хотя бы жүр, эй, сосын барып мынаны іш деп айтатынбыз сондықтан, мынандайлар. А біздің әдетіміз сол, бізге не керек? Бізге бір мынандай бір продукция керек әлемде, сондайды күтіп жүрміз бәріміз, который ішесің, арықтап кетесің, ішесің, кетіп қалады ауруларың. Ішесің жаңағыдай әдемі болып кетесің, ішесің жап-жас болып кетесің деген сияқты бір чудо таблеткіні күтеміз біріншіден, и одан кейін екінші чудо бір бизнес па, бір кәсіпті күтеміз, который кіресің, орныңды тауып аласың, болды, байып кетесің, миллионер болып кетесің деген сияқты. Ондай болмайды. Кез келген жерде еңбек керек, кез келген жерде еңбек керек. Даже денсаулыққа кенелу үшін де сізге еңбек керек. Еңбек не сол? Болмайтын нәрсе ғой. Ішіңіздер дейміз дағы су іш и жүр, просто болды. Бір ақ сағат золотой час деп аталады ол. Таңертең тұрдыңыз, жылы суыңызды іштіңіз, жаңағыдай благодарность, алғысыңызды айттыңыз, немесе намазыңызды оқып алдыңыз, немесе бір ниет қылдыңыз дағыны, дәлші не істейсіз? Жуынып шайып алдыңызда жүріңіз.
далага чыгып кетиңиздер. Бәри уктап жатыр. Таң эртең бүкүл Алла Тагаланын нуру да берекесе сизге таң эртең сүрүп тургандарга берет. Жүрүңүз дагы 45 минут бир айналып, бир айналып келиңиз. 4-5 миң кадам. Бул сизден артык бакытты адам жок. Сиз бүкүл Алла Тагаланын нурун өзүңүзгө толтуруп алдыңыз. Экинчиден ниетиңиз дурус болду. Экинчиден энергияңыз пайда болду. Төртүнчүдөн бүкүл агзадагы түн менен жиналган мусулдун баарын чыгарып тастадыңыз. Көрдүңүз? Тегин нерсе, суу менен жүрүү деген тегин нерсе, бул сол нерсеге кыйналат адамдар.